бірімізге қайырлы күн болсын, бірімізге қайырлы кеш болсын. Осы сұхбатты тыңдап, қос көріп жүрген тұрақты оқырмандарға бүгін енді хижрамен санағанда осы қазір ата жолында біздердің 9-шы күн болады. Аузбекке Рамазан айының масхабша 8-ші күн болады. Бірақ енді осы күндердің енді Алла Тағаланың өзінің Құранда ескерткен аяты бар, күнді Алла Тағала адастырса, оны түзеу жоқ деген. Алла өзі қандай нәрсені де өз әділдігін, хикметімен білдіріп отырады. Мінекей қанша уақыттан бері біз ата жол атынан осы айтып келе жатырмыз, сарақтардың осы білдірген білдіріп келе жатырмыз. Жалпы хижрамен масхабтар дұрыс есептемей, оны күнтізбе жасап алды. Барлық жаңағы пайғамбарымыздың туған күнін алып та сол айдың ішіне кіргізіп жіберді. Осылардың бәрі дұрыс емес. Мәуліт ал деген сол сәуір айына болады деген. Осылардың бәрін енді біз ешқандай ел билік деп әлі құлақ аспады. Енді осылай сынақ салып қазір халықтың бір күнін ұрлап, бүкіл халықтың бір нығметін, яғни сол осы біздің ел билігімізбен бірігіп, масхабшылар осыны масхаб дін ғалымдарының, мінекей ғұламаларының пәтуасыменен осындай жағдай жасады. Бұның енді майдангер сап мына 27-ші мамыр менен 29 арасында 27-ші күні мамырдың айдың 12-ге толуы, яғни толудың белгісі басталады оған. Содан бірте-біртегі 29 күні оны кәдімгі біздің осы қазір өзіміздің ана жолының есебі бойынша 29 күн ай толу керек. Егер де 20 масхабпенен не қылатын болса, 29-ына ай толық шеңберін мұнайтысын шегінде кішкентай ғана сәл ғана бір шеңбердің қисықтығы білініп тұру керек. Міне осыны сан бақылаңыздар. Осыдан кейін 29 күн ай толатын болса, яғни ол күні 10 хижраның мен санағанда рамазанның 10-ші емес 14 деген сөз. Яғни бір күнді масхабшылардың ұрлап алып 29 күнден аяқтап, сөйтіп бір күнді жоғалтып халықтың бір күн оразасымен бірге оның және құлшылықтағы қадір түнін де өзгертіп, осындай ібіліске бір жағынан қызмет жасаған ол дәлел болады. Бұл ібіліске қызмет жасау дегенде, бұл ібіліске қызмет жасау деген осы перілік болады. Мінекей періліктің қандай, біз енді қандай жағдайда болсын, бұрынғы замандарда бұл перілік туралы ұғым, концепт көп болмады. Бірақ бізде аналарымыз айтып отырған бір ұғым еді ғой, перінің асыраған баласы деп. Пер деген жалпы өз білімменен өзі жетіле береді, жетіле береді. Ібіліс бұл өзінің барлық тосқауын осы перілік арқылы қояды. Яғни қазір біздің философтарымыз, ғалымдарымыз, ақындарымыздың бәрі не көріп келді осындай. Мына шынын қарап отырсаңыздар, мынау орыс каналдарынан қарап отырсаңыздар, мынау көріпкелдері бар, экстрасенстер. Жұрттың бір несін жоғалғанын тауып беріп жатады. Осы керемет, соны біздер де ана Бақыт Жұматова дейді, тағы осындай осындай да көп. Қарасаң ешқандай уайя исламға да неге де қатысы жоқ, жаланбас қалай осылай жүріп, осы керемет осындай жаңағы жұртты таңғалдырып жүргендер көп. Осылардың бәрі мінекей пермен байланысты. Яғни бүкіл ақпараттық ібіліс мына біздің кезіндегі болған барлық қасиетпенен асылған Алла Тағаланың берген хикметтері, осындай кереметтері бірте бірте білімге айналады. Сол білімді перілер арқылы меңгере бастайды. Адамзаттың қазір біз бұл перліктен айналып құтыла алмаймыз. Бұл перлікті біз ақылмен ғана жеңіп, соны меңгеріп өтеміз. Міне осындай қазір перлік жүйе дейді, оны жеті жоғарғы жындық жүйе деп аталады. Жеті жындық жүйе бар, сол жеті жындық ең жоғарғысы біздің елбасымыз. Мінекей әлемдік жындық жүйеге жалғанып тұр. Сондықтан қазір біздің ел билеушіміз болсын, қандай бір халықтың арасында болсын, мысалы орамалға тыйым, мына қорқыныш болады, орамалға тыйым. Орамалдан не болып, не үшін қорқатынын, неге қорқатынын өздерінің, олардың бір әдеті, яғни орамал тартқан адам бір террорист болып кетеді. Ол орамал тартқан адам біздің жаңағы халқымызға, елімізге бір қауіп төндіреді деген осындай бір ұғым қалыптасқан болған. Мінекей осы перде қорқыныш, яғни ақылдың жетпеген нәрсесінен қорқа беретін деген. Осындай қорқыныш енді қазір біз ата жолының өзінің ішінде де бар. Ата жолының ішінде әртүрлі 16 біз ата жолының өзі жалпы қазақ халқы енді ата жолын бір бөлек алуға болмайды. Қазір енді бәрі әруақсыз, өзінің тағдырынсыз, ол бәрі қазақ болып бұл өмірін өте алмайды. Ал енді ол тағдырын ойласа, ол енді амал жоқ, ол әруағына қарай келетінді, яғни өлетін болса, онда ол ата жолына келгенде ата жолсыз қазір қай қайсы болсын, мейлі осындай қазіргі
Арбақ жоқ деп, серік-серік деп жүргендердің бәрі ертең өздері соған мұқтаж болады. Сондықтан мына періктің мына 8 жын қуаты болады. Ол біздің мына негізгі төртеуі есту, көру, ойлау, сөйлеу қабілетіміз, бұл баспен байланысты. Ең негізгі мына басты тазарту, бастың масиғы деп осы Інжілмен байланысты ақиқат болып, баспен байланысты болатын осы төрт шынды төртеуді түгендеу, яғни төртеуді бір неге айналдырып, ақылға бағындыру. Бірақ оның бұл қазір біз қазақ халқы түгіл бүгін Еуропа түгіл біз қазақ халқының өзі қазір жалаңбас жүреді, яғни бас киімдеуден қорқады, яғни перілік деген себебі мына пері деген өзі мынау құлақтан, сол қалақтан кіреді, көзден шығады, адамға біздің ауыз отырады. Оның енді мына нелерде Нигерия ғалымдары бір алты түрі болады деп дәлелдеген, бірақ біздің қазақ білімінде оның жүйесі бөлек, оны біз жазып жатырмыз. Сондықтан мына енді мен тоқталып өтейін. Пиріктің негізгі осы 8 жын қуатының байланысы, яғни жын қуатын деген соң біздің алушы, көруші, естуші, жаратушы қабілетіміз, мына тегіміз, бірінші айтқанда біз тектілігіміз осы жыннан пайда болады. Біздің иманымыз да осы жын арқылы бейнеленеді. Жынды тазартып, жынды ағару арқылы осындай иман да, иман серігіміз де солай пайда болады. Бұның бәрін қазір біз мазхабшы білімдарлары, ғалымдар осының бәрін жын деген адамнан бөлек деп, яғни адамның өзін өзін тануына есіктің бәрін жауып тастаған, яғни әбілеске қызмет жасағаны осыдан айқын білінеді. Бұл үлкен бір қасірет қазір бүкіл әлемде осыдан, исламнан білімсіздіктен, осындай адамның өзінің ішкі дүниесін танымаудан, жан не рух деген не деген білмеуден, осыдан ақылдың төмендеуінен, ақыл төмендеген Құранды дұрыс ұға алмаған, Құранды тек өлеңге айналдырып алып, жаттандырып, тәпсірлермен тәпсірлердің осындай қазір исламдағы болып жатқан жағдайдың бәрі біз өзінің қолдан осыны жазып жатырмыз. Соған біз қазақ халқына қосылып қазір, енді қазір кез келген нәрседен қосатын ел билік тек қазір үркіп шамалып, жастардың бір шамалып дінге қарағанның өзі қорқыныш болды. Себебі олардың ішінен бәріне пері кіріп алған, әміз солар арқылы ұнауады бір жүйе. Бұны ешқандай заңның қажеті жоқ. Өйткені қайда барсаң да қазір мысалы орамал тартқан, басқа өркен бір мекемелерге кіру, сен өзі үрке қарайды. Бұл не? Ол ішіндегі пері солай қорқып тұр. Көру, есту, ойлау қасиеттерін байлап тастаған, жүрекпен ажыратын. Яғни олар өздерінің жүрегін түсіне алмайтындар осындай қорқыныш, жүрекпенен басқа ажыратын осындай қорқыныш пайда болады. Осында жүрек, бірінші бұл перілік енді барлық адамзатта бұл жүректің бітелуімен пайда болады. Жүрек бітелген, яғни оны Құранда айтқан, мен сендердің жүректеріңнің қанымды бөлейін деген, яғни теріс қарай бөлісу осыны. Осыны енді бұл жүрек бітелгенді енді оның аңғарудың әртүрлі бір нелер бар, оған жеке-жеке кейін тоқталамыз. Біріншісі ол қорқыныш, қорықпайтын нәрсені қорқытады. Мына ақылға не алмайды, барлығы сезімменен біреудің сөзіне еріп, біреудің естігенінде, көргенінде соған сияқты өзінің ақылына, жүрегінен, жүрек арқылы тыңдау қабілеті жоғалып кетеді. Сонан кейінгі екінші онда пиғылықты мына адамның өзі еркек болсын. Қазір мысалы біздің мынау көп еркектеріміз, жастарымыз әнші болып жатыр, әншіні қарасам мына құстың қаңқылдаған дауысы шығады да. Әйел бір нәзік дауыстар шығады. Осы мінекей біздің періленгені, ол жанның азуы осындай. Әйелдердің өзінің тарғылдық, онда да қаңқылдық дауысы бар. Яғни өзінің нәзіктік үні жоқ, үн жоғалып кетеді. Мұның үні былай аңғарымпаз болса, аңғарымпаздар осы үннен аңғарады. Үн бұзылды дегенше, оның періліктің кіргені перілік. Яғни сегіз жын қуатының өзінің бұзылуы. Сонан кейінгі бір несі жындармен арпалыс болады. Періліктің өзі сол түсінде неге түрлі бастырлады, басқа не қылады, я болмаса күндізі мына кешкілік қараңғылықта таңда біреуден қарап тұрған, біреу не сияқты, сол сияқты мына қаралықпен. Енді бұны оп оңай емес, ана ата жолында қазір шамалы ақпалар бар, Құранға жазылған, солар арқылы біз оп оңай анықтап жатырмыз. Алыстан ақ анықтауға болады. Оның іштегі қаралық дейді, қай жерде қанша қаралық бар, оның тәндік сипатын, мына жандық сипатын анықтауға оңай болады. Сонан кейінгі мына төртінші бір түрі тепе теңсіздік, бойдан қайраттың жоғалуы. Яғни ол қайрат деген не? Бұл әйелдердің қайраттылығы менен
еркектің қайраттылығы екі түрлі сипат табады. Әйелдердің қайраттылығы нәзіктік, мына төзімділік пен үй жұмыстарында осы мінезіндегі бала асыраудағы осындайға байланысты бұны төзімділік дейді әйелдің қайраттылығын. Яғни әйел адам қандай егер де әйел адам төзімділігі жоқ болса аяқ астынан ашуланады, сәл нәрсеге не қылады, тез шаршайды. Сосын мына әйел кісілердің өзіне өте жалқаулық танытатын осылардың бәрі осы перілікке жынның қуатының бұзылуы, яғни оның перге айналуы. Еркектердегі ол енді қайраттылық, кәдімгі еркектерде қазір мынау әйелдердің ісіне құмарлық, еркектерде осындай мына қайраттың тепе теңдігі бұзылған. Енді әр адам өзінің қабілетіне қарай аңғаруға болады. Бұл қайраттың жоғалуы да осы төртінші түрі. Сосын бесінші түрі енді періліктің бір несі, мына ол жалқаулықпен байланысты, оңай олжа. Қазіргі жастарымыз болсын, бәрі осы қазақ халқының өзінде біз аз қимылдап көп ақша тапқанды аңсаймыз, армандаймыз, сондай іздейміз, өзіміз еңбегіміз артық бағалаймыз, бізге осындай төлемен деп барлық жайда осының бәрі, бұл да мінекей перілік жүйеге жалғаны болады. Яғни оңай олжа тапқыз. Қазір осы неге жерден қазынаның бәрі шығып жатыр, соны неге ел билік бізге таратып бере салмайды, біз соның үлесімізді алу керек дейді. Яғни бұл өмірген өмір бойы өзінің өміріне ырза болмаушылық, қанағат, шүкір деген жоғалған кезде, бұл да мінекей осы мына жындардың, осы сегіз жынның қуатының осы бұзылғаны, тепе теңдіктің бұзылғаны болады. Бұл да осы періге айналудың өзі. Сонан кейін көп жағдайда мынау бесінші түрі, бұл есепсіз қияш қанжар қадау дейді. Яғни ешқандай мынау неге ата дәстүріне сай келмейтін, шариғатқа сай келмейтін әрекеттер жасау, немесе біреуді мынау бір сәр нәрсе болғанда сырттай айыптау, жазалау, тексермеу, былай ақылдың кемістігінен пайда болатын нәрседе осыны көрмей білмей сыртынан өсептеу, соны тіл көз неғылу, ұялмыз боқтау, ұрысу деген сияқты осының бәрі осы періліктің сипатына жасайды. Мына әйелдерде қарасын пайғамбарымыз айтқан бұны тозақта әйелдер көбейген неге деп соны сахабалар сұрағанда олар күнәр апаның көз жасайды деп. Қалай деген ғой, сонда күнәр апа деген, яғни егер күйеуі бір байқамай жазатайын қол тиіп кетсе, ол айтады дейді, мынау сен мені өмір бойы осылай ұрасың деп, я бір нәрсені сен өмір бойы өстесің деп жүресің дейді. Осындай оны не дейді, оны есепсіз қисасыз қанжар қадау дейді. Яғни жала жабу, әртүрлі бір нелерге негізсіз, шариғатсыз негізсіз осындай әрекеттерге баруды мен осы перілікпін. Яғни бұндан тағы әлін білмеген әлекке түседі деген тағы бір нәрсе айтты. Яғни өзінің әліне қарамай, өзінің несіне қарамай, тағы да өзі меңгере алмайтын сондай нәрселерге құштарлық, көре алмастық осындай пайда болады да. Мінекей осы әлекке түсушілер көп. Қазір бұндай әлекке түсушілер әлін білмеген, мына әзіресе қай болсаң жастардың өзінше дінді меңгеріп алып өздерін әулие қылып жұртқа ақыл айтып кету, шығармашыл топтарды, ақындарды болсын, әлекке түсіп жатқандар, осылардың бәрі перілікпен байланысты. Яғни мына сегіз жын қабатының тепе теңдігі бұзылуы, ақ пен қан, яғни ақтан өзі адам денесіне қаралықтың көбеюіне байланысты. Сонан кейін мына жетінші түрі сөздің таусылуы, ұғымсыздық. Қазір қарасаң сөз таусылып қалған, бұл дүние қазір шала қазақтар көбейіп кетті. Олардың не өзінің ала, біз белгілі бірде қазақтың сөздік қорын меңгеруіміз керек. Ол біздің берген Алла тағаланың несібесі. Сол сөздік қорымызды біздің әр сөзге атау қойып, әр өз сөз қорын көбейтпейтін болсақ ешқандай қасиетте дамымайды. Осы қараңғы жалғанда қарасаң көбінесе қазір бар аққуларымыз үнге жалған, мінездеген керемет, көркем, сынақтан өткен ол барлығынды, бірақ арасында қылай орысша, қазақша сөйлеп дұрыс сөзге мән бермеген, сөз қоры жоқ. Батаға шығарсаң енді үн деген келіп тұрады лақылдап, бірақ оны сөзбен бейнелей алмайды. Яғни қазақша сөйлеу, сөздік қоры, әр нәрсені атауды, ұғымдарын өз қалпымен атауы жоғалып кеткен. Сондықтан мына қазір ата жолында бейтаныс болғанмен де негізі ата бабаның пайдаланған сөздерінің бәрі қорларын біз жазып жатырмыз, әлдене кеңейте береміз. Сондықтан әр нәрсенің атын өз атымен атау, сөздік қор ұғымды көбейту, қазір в общем уже деген сөздердің өзінің бәрі осы перілікпен байланысты, сөздің таусылуымен байланысты. Яғни алайда остановка дейді бар ғой, оны аялдама деуге болады. Уже уже деп кәдімгі сөз қосып отырады, ал оның орнына қазақтың өзі жалғау себептіктер көп қой.
бұл сөйлеуге болады. Осында адам өзіңіз қадағаласа, ана сөзді құрып, сөзді көбейтеді. Жүрегіміз таусылған сайын, яғни біздің несіміз ауру бәріне біз ақылат иммунитетіміздің кәдімгі, яғни айтқанда ақылдың қарсылығын жоғалу дейді неге. Сөз таусылған сайын ақылдың қарсылығын жоғалады, ақыл қарсылық таусылған осы қорқақтық пайда болады, сәл нәрсенің үркектік пайда болады, ауру басқа нәрселердің бәрі содан пайда болады. Бұл да сенің енді осыдан кейін мына пәтуаның таусылуы дейді. Яғни бір нәрсеге біз пәтуа беру үшін де біз сол нәрсенің біз соның неден жаралғанын, қалай жаратылсын білуіміз керек та. Яғни біз қазір осындай пәтуа беруді жоғалтып алдық. Біз әсіресе мына қазір қойған қысқартуға біздің мына діншілеріміз үлкен үлес қосып отыр. Мына пәлен сөз деген бұл араптан келген, барлық сөздердің бәрі деген жазған шығарманы оқу мүмкін емес. Пәтуалардың төзі ықтипаттан кәпіраттап тәуелсіз жасап деп сөйлейді. Осындай міне бұның бәрі осы перлікпен байланысты. Яғни біздің бұл яғни ойымыздың қуатының әлсіреуі, яғни біз ойымызды бейнелеу үшін біз керісінше сөзді қысқартпау керек. Көптің біз сөзді біз ұзартуымыз керек. Абай айтқандай қазақтың сөзі ұзын деген біздің ой қуаты қуатты халық болғанбыз, бірақ оған біз енді ойшылдығымызды қазір осындай біздің ел басшыларымыз өзі мына білімді қауым латын таңбасына көшеміз, анадай қысқартумен айналысып жатыр. Оның өзі қазір бірақ бұны дәл осындай осы қазір осы айда мінекей үлкен мына масқапшылардың масқарасы шығып анықталады. Бір айдың ұрлаған бұл іште емес, әлі алда осындай ел билеушілердің, осы мына білімді қауымның, осы тарихшылардың жасаған осы қателіктерін шыға береді, шыға береді. Біз енді сөзді дамытуымыз керек. Сөзді қазақ сөзін әлдері бұрынғы жоғалып кеткен сөздер қайтадан орнына қоямыз. Әрбір нәрселердің аттарын біз қайта бейнелеуіміз керек. Міне осындай біз әлем алдына шығасын оған, бірақ енді ата жолы өзі іштей соғысатын. Неге қазір ата жолының ішінде бұрынғы кезінде беделі бар, сондай ауылдың арқасында осындай көп нәрсеге жеткендердің бәрі қасында жүргендердің керінше осыны қалайда ата жолын көтермеуге, ата жолын қалайда олар өзі әлі істемейді, бірақ соның қарама қарсы жағын әбілсізге қызмет жасады. Яғни әлсірету ол оның бірі. Мінекей қазір халықты алады да зираттатып жатыр, қалай болса соны апарып әуелен мақтан былғатып жатыр. Онан кейін олардың ешқандай бір барған кезде керекше бір сезім болады, әрине міндетті түрде соған мәз болады. Шамалы бір екі күн бір ай мүмкін жеңілдік болады, бірақ оның бәрінің таусы болады. Ана нұрды бәрі алады, нұрға кіреді, кейінше өзінің лас нәрселерін тастап береді, орнына ештеңе қалмайды. Кейіннен бірақ та сосын оны жоғалтып алғаннан кейін ол қайта қайта барып мезі болғаннан кейін алады да оны алаңсыз ата жолын деген жек көретін болады. Мінекей осыған қызмет жасайтын қазір біздің ақбусын қарларымыз оған ел билік осыны әдейі ұйымдастырып жатыр. Қазір барлық жерлерде мінекей туристік орын ашамыз, қалай болса келіңдер көріңдер, бізде осындай кәрімәттер бар деп. Міне бұның бәрі осы перлік жүйенің несі. Енді мына перліктің ерекшелігі болады. Бұның бұдан бөлінеді еркектік, яғни ұрғашылық болады. Бұл перлердің өзі еркек ұрғашылық бөлінеді. Еркек сипатының бар, оны енді еркектерде осы перлерге перлікке жалғанның өзі. Бірінші ол енді мына еркектің бүйрегінің таза болмауы, мысалы дәрет бұзылады, қайта қайта дәретке шығу, қуықтың ауру осындай мына бүйректің таза болуынан, қуат жоғалуынан, яғни импотенция дейді мына жыныстық қуатының әлсіздігінен, қуатының осындай бүйрекке байланысты мінекей бұл да бұл перлікпен, яғни перлікпен жанменен жынның қосылушынан, яғни шайтаннан болған жындар дейді. Сондай пері деген өзі жартылай мына жаны бар жындар ғой, соны пері деп атайды. Сосын енді еркектерде оны теріс ойлаудың көп әсеріне көп түседі. Міне қазір осы теріс ойлаудың әсеріне түскен мына атыңды қазақшала деген тек деген, мысалы ол тек деген әлемге ортақ төрт тек бар, аспанда жалғыз әсер бар деген, ол біз төрт тек, біз оны ешқандай өзгерте алмаймыз, ол құдайдан ғана. Біз текті сол қасиет арқылы меңгеруіміз керек. Сол текті меңгерген аталарымызды мына текті ата тек дейміз, қан тек дейміз. Мына өзіміз қазақтың ол екі нәрсеге бөлінеді да, қан тек пен ата тегіміз, бірақ қалғандардың бәрі сол ата тек пен қан текті дамыту үшін біз төрт текті міндетті түрде мен сонда осы алтау араз болса ауызда кетеді деген алты нәрседен барып жан пайда болады. Міне бұл текті осын бүлдіру үшін қазір біздің ең керемет дегендеріміздің бәрі аттарын өзгертіп, Айгүл Орынбек, Айгүл Қоқай, Сандуғаш Жанболат деген сияқты аттармен, бұның бәріне осы теріс ойлауға,
теріс ойларды сіңіруге, теріс ойлауға қалыптастыру, яғни кімде кім бұндай атпен жалатын болса, бұл перілік жүйеге жалғанып тұр осындай. Мына еркектерде осындан мінекей сана жабылады, жете жабылып, сана түгі жете жабылып қалады. Сонан кейін мінекей дүрдараздық, мінекей бұндай дүрдараздық, бұл да перілік. Қазіргі біз дүрдараздықтың түрі бар мінекей. Анау жаман, мынау жаман, орыс кезінде бүгін бүйткен, мынау бүйткен, біздің өзіміздің арамызда тіптен ұру, бір-бірімізге қазақ халқында перліктің бір ең бір жетілген түрі болған, ол міне ұру мен ұру, кәдімгі бір-бірімен ауыл мен ауыл, бас басына әйтеуір ұру болса, бас басына бір туу тігіп алып, осындай тек мен ғана кереметтін деп, қазір ол мына білімді қауымның арасында да бұндай көп. Бұны жасап жатқандар көбінесе мына тарихшылар, бұл осындай дүрдараздық ие салып жатыр. Алай атамыздың басын таппай алыптау жаңағы оттан әуленің зиратын алып барып Алай ата деп Алай атаның тарихы адам атадан кейін Алай атаның көлдің бәрі адам атадан пайда болған деген сияқты мынау Шыңғыс хан атамыздың бабамыздың елдің тарихы осының бәрі дүрдараздық болып бұл да бұл перліктің түрі мінекей сосын мына онан кейін еркектерді мына төртінші құлақтың қағабесі болды дейді, яғни есту қабілетінің нашарлауы құлағы, яғни естіген бір нәрсені естіген ұмытып қалады, немесе теріс естиді. Сосын мына бесінші түрі бар, ол еркектер билік атуға құштарлық, яғни кімде кім ол перік тілме, ол ішінде ол ақыл айтуға тұрады бірінші ұртқа, өзін үйретуге тұрысады, мен білімге міне билік атуға құштарлық қазіргі осы мына саясат құру, осы қалай да ел билеп жұртты жеймін деп өзінің қауымын, отбасын жан жағын жалмай жүріп, өзінің басын жауып бір бөрігін дұрыстай алмай халықты жемдейтіндер осындай көп партия құруға алған әркімнің осының бәрі ол да перліктің түрі. Сосын ғана алтыншы мына жерде ол анайылық, енді анайылық деген оны түсіндірудің қажеті жоқ, қылығынан көрініп тұрады ана екен. Өзінің жасына қарамай, әсіресе мына анайылықтың қазір жастардың арасында көп перік айналмаған, үлкеннің жасына да әртүрлі сөйлейді. Ол қазір енді анайылықтың енді түр түрі бар оның. Сонан кейінгі мынау кәдімгі сезімге берушілік дейді. Міне осы сезім кері болсын, қазір сезімге беруші көбінесе біздің мына ақын жазушыларымыздың арасында сезімменен керемет осы халықты кәдімгі таңғалдырып бір неғатқанның бәрі осы әйел сияқты сезімге беріліп, сезім арқылы мына ақын деген ол сезім деп кәдімгі өлең шығарып жүргендер көп. Міне бұл да бір мына еркектердің перлігі. Сосын енді оның сегізінші сипаты бар, ол енді мына аяқтың таза болмауы. Бұл енді аяқтың таза болмайын біз енді анттай алмаймыз, қазір ер адамдар жаңағы көз жүрмейді, бірақ қалай осылай балтырын ашып мынау шорты киіп жүргендер, ол енді ол заңды, оның аяғы табан өршегі назыраған, яғни болашақ ол жүрек ауруы өмір жасы қысқарып жатқандар да ал жалпы көбісі аяқ киіммен жүреді. Негізі аяқтың еркектің таза болсын, ол мәсі кию керек міндетті түрде, оны жаздың өзі қыстың мәсін кию керек, үш қабат киім кию керек, аяқ тазарту, аяқта иіс болмау. Көбінесе еркектердің аяқтары аяқтың ұлына перлікпен байланысты. Сондықтан бұның да өзі ата жолында тәрбиесі бар. Біз қазір үйретіп жатқан сосын еркектерме тоғызыншы түрі бар, ол тоғыз түрмен меңгеруге құштар болмай, тақиялы болмай. Ол тоғыз түріне бас киіммен байланысты. Әрбір жалаңбас жүрген еркек, ол тоғыз түресі жоқ деген сөзде, ол әрбір жалаңбас, ол жалаңбас жүрген жалаңбас қан тақияның меңгеруін басын тазартқысы келмейтін еркектердің бәрі осы мына тоғызыншы түрі. Міне осындай тоғыз түрлі еркектерге сипаты болады перліктің. Ал енді мұның ар жағында енді қазірден алсам мына әйелдерде енді қандай әйелдерде мұның жеті түрі болады. Себебі әйелдер еркектер тоғызбен, әйелдер жетімен өлсек бұл қуаттық тұрғыда. Бірінші мына әйелдерге қанатының қарауылы дейді, қолын тазалығына, білек алақандарының тазалығына байланысты. Қазір ол қанатының қара болмайтын, қанат деген не? Ол біздің ғана қолымыздан әруағымыз, қанатымыз, әйелдерде періштелік, әйелдерде қанат болып ол өсу керек. Бірақ әйелдердің қазір қолын білең шанаң ашылмайды, мынау пері емес әйел жоқ та қазір қолында, оныекей қолдарында зіл бар білектерінде. Сонан кейінгі әйелдердің тамақ безбен көмекке келіп жатқан ластану дейді, мойынды ашып жүру әйелдер үшін қазір ол қасірет мінекей қазіргі заманда. Бірақ оны енді мойын ашып жүрмейтін әйел жоқ, қазір саналы ғана мойын жауып жүретін. Бұл тамақ безілік жалаңбас жүргеннен кейін бәрі тамақ бездерінің бәрі бұзылады, кілегей қабаттар бұзылады. Бұл да бір перілікті, әйелдің мойыны кетті дегенше ол перігі айналды дегенше. Сосын енді осындай жағдай әйелдердің көп нәрседе мынау шариғатты бұзуға былай неге қарама қарсы еркектерге
қарсы сөйлеу осындай осындай біздің қазақтың өзінің қалыптасқан дәстүрін бұзудың мына әйелдердің арасында бұл енді жиі демейақты тұрақты деп ол кездеседі. Осындай анайлықтан бар жүрекке қырсықтықты енгізу бар. Жүрекке қырсықтық енгіз дегенше ол әйел назып берген әді. Сондайдың бірі тағы жүректің қырсықтық кейбір әйелдер бар. Күйеуіне ашуланса, ол бір жет, бір айға дейін ашу басылмайды. Мінекі бұл назып шерге айналған әйел осындайлар көп. Енді осындай жас кезінде сондай мінез болған кейін қартайып кемпір болғанмен де бұл тазарғаннан кейін ана мінез бір күні қайттан келеді да тағы осындай сынақ болады. Міне мен осындай бір сынаққа мен кездескен бірі мені ұнап алса жүрекке қырсықтық бір еніп алды ма ол мен өзімдікі дұрыс дейді сен оған шариғат түгіл бүкіл құранды кәдімгі оқып берсің деп ол жоқ менікі дұрыс дейді. Мінекей міне осындай қазір осындай жүрекке қырсықтық енгізіп алған әйелдеріміз біз қазақ халқын дегенде 80-90% деуге болады қазір. Міне қазір заманда ең сонан кейін мінекей мына төртінші әйелде де жиренаға жалған алмау дейді. Яғни жиренаға жалған әйелдің етегі тобыққа дейін түсіп аяғы таза жабық болмаса ешқашан да әйел жиренаға жалған алмайды. Өйткені жәннат деген әйелдің тамағасында әйелдің аяғы балтан тығы қазір енді шалбар киіп неғылғаның бәрі осы жиренадан үзіледі, арбағына жеті ата арбағына үзіледі, қасіреттің бәрі осы көрінесі осы етектік санап жоғалады. Осы әйелдер арқылы етек санап мінекей жиренаға жалғанбағаннан кейін жерден қуат алмаған деген әйел жанына етекті санап жоғалады. Яғни әйелдерге береді, әйелдердің өздерінің ерлеріне беретін, қыздарымыздың болашақ мына жұбайларына беретін қуаты жоғалады. Міне осыдан кейін бар мінекей үлкен қайғы қасірет, тағдырдың талқандалуы, өмірге тексіз ұрпақтарын кену, ауру пайда болу, осының бәрі соған байланысты. Енді бесінші мына жалған көріпкелдікпен ашылу. Енді көріпкелдіктің жалғанын біз қазіргі таңда өзі қайсысы жалған, қайсысы дұрыс екенін аңғару деген өте мүмкін емес. Қарап отырсаң бәрі дүниеден хабар береді. Біз дүниеден хабар алсақ, ой мына көріпкел екен дейміз, бірақ көріпкелдіктің жалғандығын, бұның жаңағы дұрыстығын бақылау, бірінші білу, мінекі әуелі тақуа алып, міне ислам. Ол қайырлы бір көріпкел болған әйел исламды, шариғатты толық ұстамайтын болса, ол онда жалған көріпкелдікпен айналысады, жалған деректеріне алады. Солай арқылы әбілес аздырап отырған мына нейр экстрасенс деген осылардың бәрі міне алған ол жалған көр. Яғни перінің дайын хабарын жеткізушілер, яғни олар перінің қызметшілері болып есептеледі. Содан кейінгі осы ата жолының өзі қазір мына бата беруші аққулардың өзі осы жалған көріпкелдік осыған перілік жатады. Содан сезбестің сезім күйіне келеді дейтін әйелдер. Сезбестің сезім күйінен әйелге танына мейірімділік, жылдық, шуақтық осыларында жауаптан қауы есетінен бір еркектік мінез болады, қаталдық, сосын ештемеден ұялмайтын, арланбайтын, кәдімгі болсын мына еуропалық салтпен өмір сүретіндердің бәрі сезбестің сезім күйіне түскендер болып есептеледі. Бұл әйелдердің де ол мына алтыншы түрі періліктің белгісі. Жетінші түрі жер арқылы тазара алмау дейді. Яғни жер арқылы тазара алмайды. Ол деген бұл енді ол терең ұғым. Бұның енді бұлардың енді бізде қазір әр нәрсені алла тағала парменен жаратты деген. Сондықтан енді біз енді оның әр нәрсені түсіну үшін де біз парын іздеуіміз керек. Яғни осы періліктің енді жасыл түрде тағы белгілері болады. Бұл енді мысалы әйелдерде онда жаназасы шығарылмайды дейді. Бұл енді бұл жинамелінемен айналысатындардың тұлғаларын қазір былай желдеп көмгенмен де ақыретте оның жаназасын қабылданбайды, жаназасы шығарылмайды, қалмайды, осындай қауіптер бар дейді. Сосын мынау тағы бір белгісі ол әйелдер көк саулық болады. Көк саулық деген мына көк жөтегі, көк саулық мынау бір сондай бір аурудың түрі, осы мұны періліктен хабар береді. Сонан кейін ондай тағы әйелдердің қылығы болады, ол мына иіске жақын болып мынау өзін қазір мына неше түрлі иіс өздерін сауып әтір сол иіс сутан тауып өздерін бояп мынаұдан осы қазір қазақтың жұлдыз дегендер осылардың бәрі осы перімен байланысты. Яғни олар сол жасанды иістерді сондайға жақын болады, соған құмар болады. Мінекей сонан кейін одан кейін оларда мына көтеншектің қозуы мына яғни геморрой сияқты мынандай тікішектің аурулары пайда болады. Бұл да осы мына беріліктің міне жасырын белгілері. Сосын мына
тағы бұл периодтың бір нәрсем шаштары ұйысып қалып тұрады, қайта қайта ұйысып қалып таралмайды, осындай қайтып неғылатын болса, бұл да мінекей болса периодтың осы мынау рухани тұрдағы ол билікси, яғни билікке кіріп кетті деген сөз. Сосын тағы оны несі өзі көсемсіп сөйлейтін болады, көрдік бәрін мен білемін, мен білемін, анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес деп кәдімгі кез келген нәрсеге араласып не болатын болса, ол да болса мына әйелдің перілігінің белгісі болады. Сонан кейінгі жетінші түрі болады, оның бұл енді бір белгісіздеу, мынау жүректе 21 парақша болады әйелде, қазір біздің Айжанның 21 жұлдыз деген сол періштелік күн болады, сол 21 парақшаға тіл көзін еніп кету, яғни жүректің бұлғану, жаңағы жүректе қысық пайда болу деген осыдан пайда болады да. Сосын мына миға қабыршақтарының қаңқылдап қата дейді, мынау жалаңбас жүрген, шашын жайып жүрген осы миға қабыршағын қалып, оны да біз мына анық құран арқылы алтын аламыз, яғни осындай белгілер болса, яғни оның ішінде пері тұр, міндетті түрде болады деген сөз. Сонан кейінгі мына екі қолдың зіңгені қолда қаралып, мына мен анау оп оңай аяқтан қазір мал, мен қазір осы Қазақстан бойынша 3-4 әйелдің ғана қолынан, мүмкін көп шығар, бірақ қазір мен 3-4 әйелдің қолынан ғана тамақ ішемін, олармен анда санда тексеріп отырмасам тағы бұланып қалам, себебі қолда зіңдер пайда болады, у пайда болады. Яғни мен үшін бүкіл қазақ әйелдерінің, бүкіл қазақ қалың әйелдерінің ішінде сол 4 әйелден басқаның мен үшін мына пері бар деп есептеледі да. Мүмкін енді оны айып етпесін, таза тақуа әйелдер көп шығар, бірақ олардың енді анықтау болса осындай немен белгілі болады. Сосын мына перілік, мына әйелдердің кезінде біз аналарымыз тістері өте мықты болған, түспеген, мысалы перілікке түскен әйелдің бұл тірілі, мына шайтан ауызда қуысқа ұя салады да тістері шіри бастайды. Тістері шіруі деген өзі осы перілікпен байланысты. Сосын сонан кейінгі мынау тағы бір нәрсе, әр нәрсені ол қарамай, ешқандай бір не жоқ, бір аяушылық бір әңгіме, белшеден басып жүретін болады, кәдімгі өзінше мінезін көрсетіп бір еркекпіз кереметтін деп. бұл да болса әйелдердің перілігінің екінші бір жасырын түрлері. Енді еркектерде болады, оның еркектерде ол мына әлсіздік, аушаңдық болады. мынау сол әлсіздік аңыса бұл да перінің ені болған, мұның ақпараттық жүйесін ұмытқаны ақылдың әлсіздігінен болады. сонан кейін қара қуаттың көбеюі, қара қуаттың көбеюі, бұнда енді біз құран арқылы мына тәннен анықтап отырамыз. Сосын онда тағы бір нәрсе, мына үлкен дәреттің тығындалуы, үлкен дәретке шыға алмай қайта қайта осындай орысша запор дейді ғой, соны тығындалып қала беретін болса, ол да болса іштегі мына періліктің қуатының әсерінің мына. сонан кейін мынау жынды сөздің кірі, сөзінен анықтап алады да, сөздердің бәрі жындылықпен байланысты, бас көз демейді, кішкене ой демейді кәні. сосын осындай қарап алсаң, қазір қарақ санам, салақ санам деп діншілер осылардың бәрі жынды сөздер ғой, ешқандай ұғымы қазақта ол терістелген нәрселердің бәрі осы перілікпен байланысты, мінекей жын сөзбен. сосын тағы несі бар, ол мойын омыртқасы қатайып кетеді, иілмейді. яғни бұның да енді құран арқылы анықтауға болады, оның да мына мойында тұз жиналу, осыны астраханьдоз дейтін неше түрлі белгілер болса, бұл да осы перілікпен байланысты. сосын енді көп жағдайда мынау қалай болса солай, мына перілікпен байланысты бұның өзінің сынағы болады, ол белшеден былыққа батады да жүреді да, әртүрлі бір неге жамандыққа түсіп кетеді, әртүрлі отырса опақ, тұрса сыпақ, жолы болмаушылық болса, бұл да мына еркектерде перілікпен байланысты. сонан кейін мына жалаңбастан жүріп баста шымырлап жүреді, мінекей ол құйқаның қатайып кеткен, бұл да мына періліктен белгі беріп тұрады. сосын мына кейбіреу еркектер бар, тершеңдік те болса періліктен. перілік деген не өзі? жан мен жынның өзара қосылып кетуі да, яғни жанның өспей қалуы, жынның тазармай қалуы, осындай жағдай тершеңдік болады. сонан кейінгі мына қорқаулық дейді, етектік сана қуатының жоғалуы, яғни бұл қорқаулыққа мына жетесіздік, санасыздық, осындай мына ақылдың нәрсе, мына қазір қорқаулық біздің мына ел билеушілерімізден бастап, дінші қауым, мына дін министрінен бастап бәрінде қорқаулық бар. яғни орамалдан қорқады, мына ғылым министрінде мына қорқаулық тұр. кеше мынау талдықорғанда болып жатқан 3-4 қызды біз енді емтихан тапсыруға кіргізбейміз, себебі олар орамал тартыптан орамалсыз, неге ол мектеп директорын осындай жатқан, осылардың бәрі мінекей еркектің періліктің осы анау пісіп жетілген қорқаулық. сондықтан енді бұны әрі қарай бұның енді тағы да әрбір ағзаменен байланысты мен енді ата жол жазбаларында жазып жатырмын. былай қысқаша айтқанда осы перілік туралы мағлұматты
беріп кеткеніміз дұрыс. Осындай жағдай күнде бар, яғни бұны ақылменен қалайда жеңу керек.